Жетсу көктемі жас әдебиетшілер форумы Талдықорғанда қорытындыланды. Екі күнге созылған әдеби шарада қазақ әдебиетіндегі өзіндік қолтаңбасы бар. Сегіз қаламгер Қазақстан жазушылар одағына қабылданды. Алматы облысы әкімі тағайындаған Аққауырсын тұңғыш әдеби жүлдесі де Жетсу көктемінде табысталды. Әдеби шара алдында форум қонақтары айтыс пен жазба ақындықтың үздік қос өкілін еске алды. Сүйінбай мен Мұқағалидың тас мүсінін гүл шоқтармен толтырып, рухтарына тағзым жасады. Жас әдебиетшілердің басын бір арнаға қосу рухани жаңғыру бағдарламасы аясында қолға алынған шаруа. Сондықтан көпшілік осы рухани жаңғыру орталығында болып, бағдарлама басталғалы аймақта қандай жұмыстардың жүзеге асқанын сұрап білді. Жетісу көктемі форумы осы көпке қуаныш болып жатыр, себебі соңғы рет 1972 жылы әдеби форум өткен екен осы Талдықорғанда. Қараға талай жылдарды салып қайталанып мінекей жүздесіп жатырмыз. Сырттағы облыстардан келіп жатқан ақындар, қаламгерлер ерекше әсерде тамашалап жатыр. Мен ойлаймын, осы форумда бір бірін көреді, жүздеседі, жаңа әңгімелеседі әдебиет жайында. Иә, бұндай форумдардың берері өте көп. Әдебиетшілер әңгімесін тіл сарайында жалғастырды. Бұл бір әдемі отырыс болды. Қалам ұстаған қауым қазақ әдебиетінің бүгіні мен ертеңі туралы ойларын ортаға салды. Шығарма жазудан бастап, оны баспадан басып шығаруға дейінгі машақатты айтты. Кітап оқу мәдениеті жайлы да пікірлерін білдірді. Қаламгердің қадірі мен әдебиеттің өресі де сөз болды. Аға буын жастарға үлкен сенім артып отыр. Жастарымыз көп қазір қалам ұстаған. Олардың жазары да, айтары да көп. Ең бастысы олар жаңашыл. Олып жаңашыл ойлайды, себебі қазір жаңа заман ағымына бет бұрдық. Бірінші ретін қазіргі қазақ әдебиетінен көп нәрсе күтеміз, қай жанрда болсын. Алматы облысында алғаш рет ұйымдастырылған форумда қазақ әдебиеті жауһар дүниелермен толықты. Республикалық рух әдеби байқауында жүлде алған шығармалар кітап боп басылып шықты. Облыстық мәңгілік елдің мұраты атты әдеби байқаудың да қорытындысы дәл осы форумда шығарылды. Бір ай бұрын жарияланған сайысқа поэзия, проза жанры бойынша 25 туынды келіп түскен. Іріктей келе ең үздік деген екі шығарманың авторы облыс әкімі тағайындаған Аққауырсын жүлдесінің тұңғыш жеңімпаздары атанды. Проза жанры бойынша бұл сыйлықты Қанат Әбілғайыр жеңіп алса, ал поэзияда Сағыныш Намашамованың бағы жанды. Жалпы рухани жаңғыру деген тақырыптың аясы өте кең. Оны барлық тұрғыда әрбір салаға қатыстырып, рухани салалардың барлығына қамтуға болады. Сондықтан мен енді бұл жерде негізінен тарихи тұрғыда алып шықтым өлеңнің негізгі желісін. Үш өлеңмен қатыстық. Бұл байқаудың ең бір ерекшелігі ақындар біркелші есіммен қатысты, өзінің шынайы есімін кішкентай конвертке салып бөлек. Шарада проза мен поэзияда қалам тербеп жүрген сегіз қаламгер Қазақстан жазушылар одағына қабылданды. Елдегі ең үлкен шығармашылық ұйымның мүшесі атанғандардың қатарында жазушы Есболат Айдабосын, ақын Жангелді Немеребаев секілді азаматтар бар. Оларды одақ төрағасы Ұлықбек Естәулетов арнайы құттықтады. Мүшелерінің құрамы қартайып кеткен екен. Тіпті әдебиет қартайып бара жатыр деп айтуға болатындай, 800-ге жақын жазушылар одағының мүшелерінің көбінің жасы мынау зейнеткерліктің жасына жетіп қалған. Сондықтан біз осы жолы бір тобын осы форумның аясында мүшелікке қабылдап, қолдарына қатысқан қаламгерлерге жазушылар одағының мүшелік билетін табыс еттік. Бұл жас қаламгердің көңілінде, жүрегінде бір рухани дән себілді деп айтуға болады. Бұл шығармашылықтың дәні. Бұл келешекте кәдімгі тамырланып, өзінің жемісін беретініне сенімім зор. Алатаудан басталған шара Жетісудың бас шаһарында өз мәресіне жетті. Ұйымдастырушылар Жетісу көктемі форумын енді дәстүрлі түрде өткізуді жоспарлап отыр. Бұл Алматы облысы әкімінің жас әдебиетшілерді, қаламгерлерді рухани жаңғыру бағдарламасы аясында қолдау мақсатында ұйымдастырылған. Бұл Жетісу көктемі фестивалін форумын біз облыс әкімдігінің қолдауымен бірінші форум деп өткізіп отырмыз. Яғни бұл болашақта да осы рухани жаңғыру аясында дәстүрлі түрде қолға алу жоспарымызда бар. Қазақстан жазушылар одағының тарихында сол одаққа мүшелікке қабылдауды бұрын соңды өңірлерде болмаған оқиға. Осы форумның жұмысы аясында
Қазақстан жазушылар одағына 8 жас әдебиетші қатарға қабылданды. Камшат Мухамеджан, Ғабит Қабдырахман, Жетісу арнасы, Талдықорған. Биыл Шығыс Шертпе күй мектебінің көрнекті өкілі, белгілі күйші, домбырашы Ғабдылхақ Барлықовтың туғанына 80 жыл. Мерейлі дата орай Жамбыл атындағы Қазақ мемлекеттік филармониясында әке арман деген атаумен еске алу кеші өтті. Алматы төріндегі сазгерге арналған сырлы да сазды шара жайлы тілші тарқатсын. Ұлт өнері мен мәдениетін ұлықтаған өнер жанашырына өзгеше құрмет. Ғабдылхақ Барлықовты еске алуға арналған кеш өзі ұзақ жыл еңбек еткен Нұрғиса Тілендиев атындағы Отырар сазда фольклорлы-этнографиялық оркестрінің орындауындағы ата толғауы күйімен ашылды. Мұнан соң дүлділ домбырашының өмірдегі өнердегі достары, қазақ әдебиеті мен мәдениетін өрге сүйреп келе жатқан қайраткерлер саңлақ сазгер жайлы сырлы естеліктер айтты. Өнер тарландары күйлерін тартып, көпшілікті күй құдіретіне бөледі. Қабылқақ Барлықов соңғы белгісіз жаңа күйлер алып келген. Әсіресе Мүкей деген композитордың күйін, бай жігіттің күйлерін, осым Шығыс Қазақстанның, Шығыс өңірінің Алтай қазақтарының күйлерін алып келген. Оның орындау тәсілі, қағыстық перне басу тәсілі мүлде бөлек күй өнеріндегі жаңа бір жаңа сүрлеу жасаған. Сондықтан біз ол кісіні қадірлейміз, ұстаз санаймыз. Бүгінгі мынау кештің осы қабекең арналып атқанына шын жүректен алғысымды білдіремін. Ғабдылхақ күйші 1938 жылы Қытайдың Шәуіші қаласында туған. Бала жастан домбырашы әкесі мен күйші анасынан домбыраш ертіп үйреніп, бойдағы дарынын домбырашы күйші нағашыларынан ұштайды. Мектеп қабырғасында бірнеше халық күйін үйреніп, бітіргенде ортанқол домбырашы атанады. 1962 жылы ата жұртқа оралып, Шыңжан қазақтарының күйін елге жеткізеді. Қазақ радиосының музыкалық қорына бірнеше күй жаздырып, Бейсенбі, Мүкей, Қайрақбай күйлерін күйтабаққа түсіреді. Құрманғазы мен Отырар саз оркестрінде ұзақ жыл қызмет етіп, қазақ мәдениетіне қомақты үлес қосады. Қазақтың дүзгіні дейтін күйі бар бүкіл. Соның ішінде Ғабдылхақ қосқан бірнеше күй жүр. Шығыстан әкелген күй. Ол өзі әдебиетші еді, ақын да болатын, көп өлеңдер де жазды, домбыра жасайтын. Ең соңында көрдіңіз бе? Домбыра жасап отырып, сөгізде жүрегі тоқтап қалды. Қолтығында домбыра, құшағында. Шертпе күйді дәріпте өткен шеберге арналған кеште күйшінің өнер жолын қуған ұрпақтары да сахнаға шықты. Мәскеудің Чайковский атындағы Ресей консерваториясында қызмет ететін әлемге танымал пианист Шолпан, Астанадағы өнер академиясының оқытушысы солист Шынар, шертпе күй шебері Ертай Ғабдылхақ балалары әке рухына өнерлерін арнады. Өнерін ұлықтаған адамның, өнерге мәдениетке үлес қосқан адамның артында ұрпақтары да әлі де қазақ өнерін, қазақ мәдениетін өркендету жолында жұмыс істеп келе жатқанын, бұл ұрпақта сабақтастығы үзілмегенін, әлі де үзілмейтінін көрсеткіміз келді. Күй өнерінде өзіндік із қалдырып, артында мол мұра қалдырған бірегей күйші есімі артында елі барда өшпейді. Еске алу кешінде ізін басқан шәкірттері өнер көрсетіп, алғаш рет оркестрдің сүйемелдеуімен Барлықовтың Ақша бөлім әні шырқалып, Сағыныш сазы күйі орындалды. Жазира Исаева, Аманжол Жанкешев, Жетісу телеарнасы. Кезек жаһан жаңалықтар топтамасында әлем ақпараттарымен тілші таныстырады. Армения елінің премьер-министрі Серж Саркисян отставкаға кетті. 10 жыл бойы Арменияны басқарған экс-президент 17 сәуір күні министрлер кабинетінің басшысы болып сайланған еді. Алайда халық жаппай ереуілге шығып, депутаттардың шешіміне қарсылық білдірген. Сөйтіп оның кетуін талап етті. Наразылық акцияларына Николь Пашинян жетекшілік еткен. 22 сәуір күні Саркисян онымен жеке кездескен еді. Сонда оппозициялық топ басшысы райынан қайтпай келіссөз нәтижесіз аяқталды. Амалы таусылған ол ел тыныштығы үшін биліктен кетуге шешім қабылдағанын айтты. Біріккен ұлттар ұйымының қауіпсіздік кеңесіне заман талабына сай өзгеріс енгізуі керек. Өйткені олар әлем тыныштығын сақтауға қауқарсыз. Яғни кеңес құрылымды қиындыққа тап болды.
Вето салу құқығы бар мемлекеттер осы мүмкіндігін ретсіз пайдаланып, ұйым жұмысынан тиімділігін әлсіретеді. Бұл туралы ұйымның бас хатшысы Антонио Гутерриш мәлімдеді. Сондай-ақ ол әлемде қырғи қабақ соғыс қайта басталды дейді. Оның айтуынша, бұл жолғы жанжалдың сипаты Ақшпен кезіндегі кеңес одағы арасындағы текетірестен бөлек. Өйткені қос алып мемлекет әлемге толық сөзін өткізе алмайды, яғни күш екіге бөлінбеген. Түркия, Иран және Сауд Арабиясы сияқты бейтарап белсенді мемлекеттер бар. Сирияда 7 жылға созылған соғысты тоқтатуда дәрменсіздік танытқанын мойындады. Мексикада ерекше бақ ашылды. Бұл даниялық суретшінің идеясы. Ол қоғамды қоқысты қайта өңдеу саласына назар аударта отырып, пластикалық шөлмектерден ботаникалық бақ жасаған. Авторы өз жобасын Мексикадағы гүлдер мен бақтар фестивалі кезінде жүзеге асырды. Оған еріктілер көмектескен. Мұндағы барлық пластикалық құтылар шаһардағы мейрамханалар мен дүкендерден жиналған. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Мадина Берікқызы, Жетісу телеарнасы. Алматы облысында иммундау апталығы басталды. Шара осы айдың 29-ына дейін жалғасады. Бұл аралықта түрлі ауруларға қарсы егу шаралар жүргізілмек. Соған байланысты облыс орталығындағы Арбат демалыс орнында арнайы акция ұйымдастырылды. Иммундау денсаулық сақтаудың ең табысты және тиімді әдістерінің бірі. Сондықтан жыл сайын көктемде дүниежүзі бойынша арнайы апталық ұйымдастырылып тұрады. Мұндағы мақсат адамдар арасында иммунды профилактикаға деген сенімді көзқарас қалыптастыру. Себебі вакцинациялаудың тиімді бағдарламалары нәтижесінде қауіпті ауру түрлерін алдын алуға мүмкіндік туады. 1977 жыл соңғы рет бізде шешек жаңа тіркелінген, сол осы вакцинаның арқасында біз соны жеңіп шықтық. Бүгінгі күнде жер бетінен полимелит осы вакцинаның арқасында жойылды. Жалпы егу шаралары нәтижесінде әлемде қызылша ауруы 10 есеге, қызамық 68, эпидемиялық паротит 110 есеге азайған. Ал В вирусы гепатиті балалар арасында 200 есеге кеміп отыр. Сондықтан мамандар осы жылда түрлі ауруларға қарсы екпелер жүргізілетін алға тартты. Қазақстан Республикасы бойынша 21 жұқпаға қарсы вакциналар егілетші. Оның ішінде 17 республиканың бюджетінен бөлінетіндері, 4-ті біздің өзіміздің Алматы облысының әкімшілігіне бөлінетін. Жаңа вирусты гепатит, тұмауға қарсы, төлеремияға, сібір жарасына қарсы біздің өзімізден бөлінеді. Талдықорғанда өткен шарада мамандар қала тұрғындарына вакцинаның тиімді тұстарын кеңінен түсіндірді. Жоспарлы егу шараларынан бас тартуға болмайтынын жеткізді. Осы орайда жастар арнайы флешмоб ұйымдастырып, иммундау туралы жазылған парақшалар таратты. Ал спортшылар болса, халықты саламатты өмір салтын ұстануға шақырды. Өйткені спорт қашанда денсаулықтың кепілі. Атамұра Мұратұлы, Айбек Ақшолақов, Жетісу телеарнасы. Өңірде санитарлық тазалық айлығы жалғасып жатыр. Бұл жолы тазалықты қадағалайтын комиссия өкілдері Қаратал, Көксу аудандарында болды. Елді мекендерді аралап, өңірдегі жағдайды саралап қайтты. Былтыр сын ескертпе айтылған аймақтарды да тексеріп шықты. Көксу ауданына келген комиссия алдымен Мәмбет ауылына аялдады. Ауданға кіреберістегі ауылдың қазіргі көрінісі осы. Мұнда тазалық тиянақты жасалған деп айта алмайсың. Себебі көшелері мұнтаздай болғанымен қоқыстан көз ашпай тұрған жерлерде жоқ емес. Мәселен, бұрынғы бассейн орны бүгінде құдды қоқыс полигонын айналған дерсің. Тұрмыстық қалдықтан бастап бәрі шашылып жатыр. Ауыл ажарын бұзып тұрған тек болған емес. Мәмбеттен өтетін темір жолдың бойы да қоқысқа толып қалған. Дәл мынандай төбе-төбе болып жатқан қалдықтарды айналадағы әр жерден көресіз. Елді мекеннің шеті болған соң ба, апталап емес, айлап тазалық көрмегені көрініп тұр. Ал ауыл әкімі болса, тазалық шарасы жүргізілгенін айтады. Екі айлық санитарлық тазалық айлығы өткізілуде. Бүгінгі таңға санитарлық тазалыққа 4 арнайы техника жұмылдырылған, 300 тоннадай күл қоқыс арнайы орындарға тазаланып шығарылды. Ауылдың ішінен өтетін кіші тоғанның бойы көксушар, көксу ирригацияның балансында ол кісілермен арнайы бірге жұмыстар жүргізіліп, қазір тазалау жұмыстары бүгін ертең басталады. Ал мынау аудан орталығы Мәмбет ауылымен салыстыра беріңіз. Балпық би кентінің тазалығы мақтауға лайық. Облыстан келген комиссия сынына ілікпес үшін мұнда тазалық жұмыстары жақсы жүргізілгені көрініп тұр. Көпқабатты үйлердің аулаларынан бұрынғыдай күл қоқысты көрмейсіз. Санитарлық тазалық айлығы басталғалы бері аймақтан 300 тонна қоқыс шығарылыпты. Мамандар былтыр сын айтып кеткен жерлерге де барды. Мәселен, мынау арықтың өткен жылғы бейнесі. Қоқыс аузы мұрнынан шығып жатқан болатын, ал биыл тазалық жүргізгені көрініп тұр. Жалпы Көксу ауданы бойынша 10 ауылдық округ, оның ішінде 34 елді мекен орналасқан. Бүгінгі күнге облыстық қаулыға санитарлық айлығын өткізу барысы бойынша қаулыға сәйкес бүгінгі күнге тұрғындарға жаңағы 32 айыппұл толтырылып, оның сыртында
бірнеше жаңағы бүткіл ауыл тұрғындарына ескерту хаттары таратылуда. Тазалықты тексерген жұмыс тобының ендігі бағыты іргелі жатқан Қаратал ауданы. Облыстық комиссия Жаңаталап пен Кәлпе ауылын аралап көрді. Жаңаталаптағы жұмысқа көңілдері толды. Ауылдағы ағайынның айлық аясында атқарған жұмыстарына оң бағасын берді. Ал Кәлпенің тазалығы біраз кенжелеп тұр. Мамандар сенбілік жүргізу керектігін айтып, құлақ қағыс етті. Биылғы жылы көктемгі санитарлық тазалық айлығы кезінде 15 наурыздан бері қаратай 5 сенбілік өтті. Күл қоқыс төгетін, қатты тұрмыстық қалдықтар төгетін полигонына бүгінгі күні 195 тонна қатты тұрмыстық қалдықтар шығарылды. Бүкіл мекемелер, ұжымдар жұмылдырылуда. Негізінен қазір істеп жатқан 5 единица 5 бірлік техника. Халықпен негізінен түсіндірме жұмыстары. Аулалардың бәрін тазалап ұстауын, шарбақтардың боялуын, жасыл екпелер егілуі. Үштөбе қаласы бойынша бүгінде 213 түп жасыл екпелер егілді. Жалпы Қаратал ауданында көктемгі тазалық айлығына 5 миллион теңге бөлініпті. Маусым басталғалы аймақтан 195 тонна қоқыс шығарылып, 240 көше тазаланған. Қамшат Мұхамеджан, Еламан Райымбек, Мәулен Есбек, Жетісу арнасы, Көксу, Қаратал ауданынан. Арм рестлингтен халықаралық дәрежедегі спорт шебері Әбдуәли Тастанов Азия чемпионатынан жүлдемен оралды. Бұған дейін құрлықтық жарыста 7 рет жеңімпаз болған ардагер спортшы осы жолы күміс және қола медальді қоржынға салып қайтты. Арым рестлингтің шебері Әбдуәли Тастанов пен қазіргі күні әлемнің үздік спортшылар санасады. Ол тегін емес. Ардагерлер арасында өтетін халықаралық додаларда оң және сол қол сайыстарында бәсекелестерінің алдын орап жүр. Алматы облысының тумасы жуырда Бурабайда жалауын желбіреткен Азия чемпионатында Иран спортшына есе жіберіп күміспен күптелді. Оған жаттығудағы алған жарақаттары себеп болыпты. Иран палуаны елуге жаңа келген палуан екен да, ирандық оны өзінің Тегеранда отырып едім осы палуанда. Осыдан 2012 жылы. Енді осы жолы кішкене оң жақ қолымда кішкене аздап жарақат бар, екі қолымда да бар аздап жарақат. Сол толық жазылып болмастан жатып жаңағы жарысымыз басталып кетеді да, келесі жылы 60 жас, енді жаңа сеньор грандмастер деп аталады. Сол кезде енді мен өзімде 60-қа жаңадан келемін ғой. Ол жерде де оңай емес. Әбдуәли Тастанов қол күрестен бөлек ауыр атлетика түрлерімен де шұғылданады. Мәселен, қолдың ортаңғы саусағы мен 32 кел тартатын гыртасын көтеруде алдына жан салмайды. Жуырда ресми жарыста 11 рет көтеріп Қазақстан рекордын тіркеді. Қазір Әбдуәли Тастанов арм рестлингтен Түркияда өтетін әлем чемпионатына дайындық үстінде. Дүниежүзілік біріншілікте барымды салам дейді. Күніне 16-32-35 келі тартатын гыртастарын қос-қостан көтеріп, білек күшін арттырып жатыр. Жарқын Ұрланұлы, Нұржан Мұқанов, Жетісу телеарнасы. Талдықорғанда мүмкіндігі шектеулі балалар арасында Жұлдызай облыстық спартакиада ойындары басталды. Оған Еңбекшазақ, Қарасай, Сарқан мен Панфилов аудандары және Талдықорған қаласынан 150 жасөспірім қатысып жатыр. Олар үстел теннисі, шағын футбол, асық ату, суда жүзу, голбол және бестас ойындары бойынша шеберлік байқаспақ. Жеңімпаз атанған команда Астанада қыркүйек айында өтетін республикалық турнирге жолдама алады. Ұйымдастырушылардың айтуынша жарыс деңгейі жылдан жылға өсіп келеді. Қатысушылар саны да артқан. Спартакиада бағдарламасына паралимпиадалық спорт түрлерімен қатар ұлттық ойындар да енгізіле бастады. Айта кетейік, бұл шараның өтуіне облыстық білім басқармасы мен республикалық Жұлдызай қоғамдық қоры мұрындық болып отыр. Ерекше балалар арасында, оның ішінде аутизм, даун, ДЦП, осындай балалар қамтиды. Ұлттық ойындар және де паралимпиадалық ойындар бар. Балалардың қызығушылығы өте жылдан жылға үлкен қарқынмен келе жатыр. Биыл бізде екінші жыл, алдағы уақытта үлкен үміттер күтеміз. Болашақ паралимпиада чемпиондарын күтіп отырмыз. Бүгінгі осы, назарларыңызға рахмет, аман сау болыңыздар.